Жалпы мына қазіргі уақытта жас жігіттердің жаңағындай көп жігіттердің бұл өмірде ешқандай зат, ешқандай нәрсе қызық емес болып қалуы, көп жігіттер көп информация білет, жаңағындай көп ақиқатты білет, бірақ неге дегенмен өмірден ерте түңіліп ешқандай семьяда бір болмаса бір бұл өмірде біздің бір мақсатымыз болу керек қой. Бір былайша айтқанда Алла Тағалам бізді бір немен жаратты ғой, иә, бір сол жайында бір түсінікті қылып айтсаңыз, бұл өмірде біздің бір келудегі бір мақсатымыз болу керек қой. Иә, дұрыс айтасыз. Сол енді ана көпшілікпен сұрақ жауап қыламыз дегеннен кейін мына бірінші бір сұраққа жауап кете салайын. Мынада бір кісі сұрап жатыр да, рия жасаған адам діннен шыға ма дейді да. Егер рия жасаған адам діннен шығатын болса, ешқайсымыз аман қалмаймыз онда. Мен бірінші кететін шығармын, мен құдай сақтасын одан. Алла бізге сондай мейірімді ғой Алла Тағала. Бұл рияны мысал үшін мына нәрсені қараңыз. Мұнафықтың үш сипаты болады дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сөзі бар, иә. Мұнафықтың үш сипаты болады: сөйлесе өтірік сөйлейді, уәде берсе уәдесінде тұрмайды, аманатқа қиянат қылады дейді. Иә, енді қараңызшы, сіз осы сипаттарды бір адамнан көрсеңіз, сіз ол адамды сен мұнафықсың деп айтуға ақыңыз жоқ. Пайғамбар сам оны мұнафиқ деген жоқ, мұнафиқтың сипаты бар деді. Одан емделу керек, одан емделу керек. Бұл нәрселер, бірақ бұл нәрселер жақсылыққа апаратын нәрсе емес та. Соны айтады, бұл нәрсе сенде байқалды ма, онда сенде сол ауру бар, сол ауру бар, оны емделу керек. Бірақ бұл мұнафиқ деген сөз емес қой. Тура сол сияқты бұл рия деген нәрсе, бұл бұны үлкен күнәға жатқызған. Дегенмен оны діннен шығып кетеді деп, діннен құдай сақтасын, анау итак онсыз да діннен шығаратын, соған сонымен әрекет жасап сонымен айналысып жүргендер жетеді ғой бізде. Біз діннен шығаруға асықпайық, бұл Алланың ісі. Жүректегі иман бұл Алланың ісі, бірақ үлкен күнә деп айтамыз. Біз адамды діннен шықты деп қай уақытта айтамыз? Егер де ол адам өзі өз тілімен мен мұсылман емеспін, мен өзге дін жаңағы жағын қабылдадым десе бар ғой, өз тілімен егер мен кәпірмін, мен жаңағы мұсылман емеспін деп өз тілімен айтатын болса, біз ол адамды діннің сыртында деп айта аламыз да. Ал бір адам мен мұсылманмын деп тұрма, онда сіз оны діннен шығаруға ешқандай ақыңыз жоқ. Мына жақында да мысалы кейбір адамдар, құдай өзі сақтасын, мен бұл бір мәселені айтқан кезде ол нәрсені дұрыс дұрыс емес деп айтпаймын. Мысалы үшін кейбір адамдар сұрайды, темекі шегу дәретті бұза ма бұзбай ма дейді. Қызығын қараңыз, Абу Ханифа мазхабында темекі шегу дәретті бұзбайды, имам Шафии мазхабында бұзады. Бірақ Абу Ханифа мазхабында бұны бұзбайды деген нәрсе, бұл адал деген сөз емес. Бұл адал деген сөз емес. Тура сол сияқты ғой. Мысалы үшін жақында бір кісілер қатты кетіп, жаңағы біреу сізге келіп жаңа жылыңызбен деп айтса, соған өзіңді де жаңа жылмен деп айтсаң діннен шығып кетесің. Қалай олай діннен шығатындық болғанда, а? Ол жерде қараңызшы, жарайды үлкен күнә деп айтарсыз, басқа деп айтарсыз, бірақ діннен шығып кетеді деген нәрсені кім айтты оны? Сол сөз үшін өзі мынандай қағида бар ғой, мейрамдар, егерде мейрамдар бір ұлттың мейрамы болатын болса, дұрыс түсініңіздер, бір ұлттың, өзге ұлттың мейрамы болатын болса, иә, оны сіз барып жаңағы мейрамыңмен деп айтқаннан одан ешқандай проблема жоқ. Ал бір дін өкілінің мейрамы, өзге дін өкілінің мейрамы болатын болса, сіз оны құттықтай алмайсыз мұсылман ретінде. Оны сіз соны дұрыс санаған болып саналасыз да.
Өзге дин мейрамдарын біз құттықтай алмаймыз. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.